Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Крейзи. Достар, видео бастамастан бұрын сіздерге дәл қазір астына түсіп, подписаться деген мәзірді басып кетейік. Достар, бұл видео өте күлкілі, сочный, мощный болды деген ойдамын, достар. Және де ол қызыл кнопка болады, қызыл ма, бір бәле болады, достар. Соны шақ еткізіп басып, и ол сұр болған кезде видеоны көре беріңіздер жалғастырып. Достар, сіз түсірдім, көп еңбек еттім десем де болады. Ал сіздер видеоны тамашалаңыздар. Ей, дүкін кеттік ал десен. Ей, ойбай, ей, надоел. Ойбай, достар, мен қаяқтамын мен, достар? Ойбай, пісміллә, мен қаяқта жүрмін? Ей, кім бар, ей? Ей, адамдар, ашса есікті! Ойбой, кім бар мына жақта? Менің көлеңкем екен ғой анау. Достар, мен неғып жүрмін мына жақта? Ей, жиги, мына жақ қурап кеткен ба, көгеріп кеткен ба, бір бәле болып кетіпті ғой. Мына жақ төбесінде секірсем, жете алмаймын. Жаңбыр құйып жатыр ма, бір бәле болып жатыр далада. Мен мына кроваттан ояндым ба, не қылдым, достар, білмеймін ғой. Түнде мені бір төрт полицейский ма ұрып әкетіп қалды, достар, мені. Білмеймін. Ойбай, мына жақта бір су ғой, иә, достар, иә. Мына сундукта, ой, үш нан, қарным тоқ, пока жемеймін. Достар, мына жақта колокольчик па, бір бәле қойып қойған. Достар, дауысын естіп көрейікші. Естілмейді екен, ә. Ана свет па, неғып кетті, достар? Мына мына қоясың, білмеймін. Мынау, достар, енді мына жақ көгеріп кеткен. Неғып жүрмін мен мына жақта вообще то достар? Бүйтіп кроваттан секіріп, арғы бетті көре алмаймын, иә, достар, иә. Мына жақта су ма, бір бәле ғой мынау. Неғып әкеліп қойған мен деймін да, төрт бұрышта қамалдырып. Мына диванға да жата алмаймын. Мына жақта ешкім естіп тұрған жоқ па, мен көрейінші былай. Ешкім жоқ секілді мына жақта. Даланың бәрі бұлттанып, быт болып жатыр. Походу, мен жүрмін мына жақта бір өзім, достар. Білмеймін, че то қорқынышты ма, бір бәле болып жатыр. Достар, мынау факелді алып алайын мен, қойып қояйыншы мына жаққа ма, бір осы жерге қояйын, иә. Міне, вот енді әдемі болды. Үй ма анау, не мынау? Түрме ау, походу, достар, иә. Мына түрме, бәсе, бір бәле неғып әкеткен, бірақ өзім де білмеймін. Достар, мені, походу, шатастырып алды ма біреу, мен білмеймін. Әйтеуір түнде кетіп бара жатсам, бір жерде бір ұрды ма, сөйтіп бір көзім сол күйінше қарайып, короче, әкетіп қалды мынандай жерге. Білмеймін, мынау қай жақ екен өзі. Мына жақта су ішемін ба, не мынау өзі? Қараңыздаршы, бүйтсем, су ішемін ба, туалетке отыратын болсам, қай жаққа отырамын? Сәл бір бәле істесе болады ғой. Былай бүйтіп жүрмін қазір мына жақта сасып. Мына жақта бүйтіп отырамын да, мына жаққа ұйықтаймын, мына жақта тамақ ішемін. Не бәле мынау өзі? Дала қуып жатыр. Короче, бүйтіп секірсем, кіре алмаймын, әне, астына шыға алмаймын. Кім бар десем де, естімейді, походу, мені. Ей, жеге, кім? Полицейский, кім? Келіңдерші, ей, тамақ, қарным ашып жатыр, ей. Походу, мен бүйткен ғой, мені қатты заложник деп ойлағанда. Мынау біздің қала болса, яғни біз мені мына жаққа ма апарып тастаған, яғни ешкім жоқ жерге. Сондай сияқты планмен апарған ғой мені, қаладан тыс жерге апарып тастаған. Және де өздері де жоқ, достар. Мен қамап кеткен ғой мынандай төрт бұрышнеде. 2 жылға ма, 3 жылға ма сотта жүрген ау мені. 2 жыл, 3 жылда өліп қаламын ғой мен. Мынау күніне бір қоқым жесем де, өліп қаламын. Мынадан үшеуін ала салайын на всякий случай. Мынаның астында ештеңе жоқ, иә. Достар, былай зерттеп көрейінші мына астыларын. Мынауың бәрібір нормальный екен пока что. Бүйтіп көрейінші мына жақтың мына астында. Че то анау подозрительный болып тұр маған. Қараңыздаршы, мынау неден андай тас? Мынаны аш. Че то мынандай не мынандай не дейді, андай шерсть дей ма, сол шерсть тұр астында, яғни. И мен ойымша, мынандай мынау бетон суық болғандықтан, ана шерстің үстіне әдейі қойып қойған да мені, типа не істемесін, жаурап қалмасын деп, яғни солай түсініп жатырмын. Бірақ қоя беріңдер. И мына жақта мынау мына астыларында бір бәле жоқ, иә. Тышқан пышқандар кіре алмайды мына жақтан, иә. И мына мынау түк жылытпайды екен вообще, жауратып жіберді ғой мені. Мына жақ суық, дала жаңбыр құйып жатыр, мен тастардың арасында жатырмын. Қараңыздаршы, күн бұлттанып, дала быт болып жатыр ма, бір бәле болып жатыр. Мына сундукта басқа ештеңе жоқ, ә, достар, ә. Менде запаскада да ештеңе жоқ. Мінекей, запаскада ештеңе жоқ, ә. Онда бүйтейін, достар, мен. Ештеңе жоқ пока что. Что-то ана шерестің астынан бір бәле бала бар ау, походу, мен. Подозрительно болып жатыр мынау ше, міне, қараңыздаршы. Бүйтіп сындырсам, кеп қалмай ма ешкім, бір қарап кетейін мына жақта. Сөйтіп бүйтіп көрейік, бүйтіп көрейік. Что-то ешкім жоқ, пока что. Ана жақта көрінбей ма, ана бойым да жетпейді, мына жақтан шығып кетейін десем. Мынаны сындыра алмаймын да бәрібір мен, достар, ә. Онда бүйтейін, мына астына кірейін мен, осылай шештім мен. Бүйтіп мынаны потихоньку сындырамыз, и былай бүйтіп жан жаққа қараймыз, ешкім жоқ, ә. Мына мына жақта сындырайын, что-то бір бәле бар секілді да мына жақта. Опа, мына жақта пока что ештеңе жоқ. Мына екінші ресті көрейін. Ойбой, мына жақта қаш, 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 мына жақта бомба болып қалуы мүмкін ғой. Мына жақта бір сундук тұр, е, былай қорқып тұрмын что-то, достар. Кроватьты қойып қойып жауып қояйын ба, мына жақтан кеп қала ма біреу? Сондай сезім болып тұр былай. Бір қарап қояйын. Қорқып тұрмын, кеттік, сундуктың ішін ашайық, бір бәле жоқ па былай? Андай ловушка ма, бір бәле қойып қойған секілді да мына жақта. Бүйтіп алайын. О, бомба, достар, қараңыздаршы, не деген катка дей ма, не дейтін ана. О, бомба, ойбой, былай бүйтіп бүйтіп тығып қояйын қазір. Кеп қалса, ана патруль дей ма, не дейді андайлар. Кеп қалса, басыма бәле болып жүретін, одан бетер сотталып кетуім мүмкін да, достар. Бүйтіп потихоньку жауып, е, жоқ, жаппай ақ қояйын, иә, былай. Бомба бар дей ма менде, не дейді? Бомба ма, ой, бүйтіп ала салайын. Короче, бүйтіп жауып қоя салам былай. Көрейінші, менде бомбамен бір бәле беріп қойыпты маған. Білмеймін, мына шиқылдатып қойсамшы, келе ма? Бәсе, шиқылдатып жатыр мынау. Енді кеп қалмай ма? Келу керек, походу, иә, маған қазір. Ей, ей, адамдар. Тірісіңдер ма, ей, адамдар, ей. Ей, халайық, мен бармын бұл жақта. Бүйтіп жанына шиқылдатады ау, иә, походу. Адамдар ешкім естімейді, походу, мен полицейский ма, олар маған ешқайсысы естімейді. Астынан шығып кете алмаймын мына есік сындырып. Зато менде бомба бар екен. Бомбаны қазір егер мына жаққа қойсам, мына заттардың бәрі жарылады және де өзім де өліп қаламын ғой, достар. Сондықтан бүйтейін мен, бүйтіп қашамын, достар, қараңыздаршы. Бірінші күні түрмеге түсіп, уже қашып кетейін деп тұрмын, достар. Бүйтіп қойып қоямыз. Алмаймыз оларды. Бүйтіп мына жақта ашамыз да былай былай. Әдемі қылып қоямыз. И мына жаққа бомбаны қойып, достар, иә, бүйтіп бүйтіп қоямыз бомбаны. Өліп қалмайын ба, достар? Кеттік ал, тәуекел, достар. Опа, ей, мынау не үшін жарылмай жатыр, ей? Походу, мына жақтан бүйтіп жарам ба, что-то жарылмай жатыр ғой анау. Қазір так бүйтеміз. Жаққа қоямыз. Шетін жандырамын ау мен. Ей, вот, достар, жарылайды қазір, ана жарылды, жарылды. Ей, о, достар, ойбой, достар, бостандыққа шықтым дей ма мынаны, не дейді мынаны? Ойбой, мына жақтан шықтым дала. Мынау мен түрмем ғой, яғни, достар, мен көріп тұрғандар түрі осындай түрмеде жаттым. Қараңыз, сыртым бәрі қурап кеткен. Енді мен қашуға мүмкіндік бар десем де болады. Мына жаққа сүңгіп қашып кетемін, мына жақта жол жоқ, походу, иә. Мына жақта бір аралап шығайын, бәрібір де менен басқа ешкім жоқ секілді ғой мына жақта. Бүйтіп бүйтіп секіріп барып қашсам болады. Бүйтіп бүйтіп барайын. Мына жақтарда ештеңе жоқ, походу, иә. Ана жақтарда ештеңе жоқ. Ана жақта бір атты көріп тұрмын, короче. Бүйтіп бүйтіп мына жаққа барып бүйтіп секірсем, өліп қалмаймын ба? Короче, бүйтіп аспанға шығып көрейінші мен. Бір бәле бар ау, походу, аспанда ше. Сезіп тұрмын, или аспанға мініп алам да секіремін ана жаққа. Қараңыздаршы, бүйтіп мініп аламыз, сундуктың үстіне мініп, кровать, ойбай! Достар, құлап кетемін ба деп қалдым ғой мен. Енді кеттік ал суға, жеге. Ойбай!